Армысыздар, эфирде сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және бағдарлама жүргізушісі мен журналист Раушан Сейсенбаева. Бүгінгі эфиріміздің қонағы Мария Қуанышқызы Шарипова, Ақтөбе облыстық ауданаралық мамандандырылған әкімшілік сотының судьясы. Мария Қуанышқызы, эфирімізге қош келдіңіз. Бүгінгі біздің эфиріміздің тақырыбы әкімшілік соттың 2022 жылдың 6 айлығында атқарған жұмыстары жайлы болмақ. Жалпы осы 6 ай ішінде қандай жұмыстар атқарылды? Статистикалық көрсеткіштерге тоқтала кетсеңіз. Рахмет. Енді осы бірінші 2022 жылдың бірінші жартыжылдығында осы статистикалық көрсеткіштерге, яғни қанша арыз түскендігі, қанша шешім қабылданғандығы, қанша қанағаттандырылған шешімдер осы қысқаша айтып кетейін. Негізі осы бірінші жартыжылдығында 2022 жылы 388 әкімшілік талап қою арыздар түскен. Оның бұдан басқа 60 арыз 21 жылдан қалдығы болып табылады. Осының ішінде 150 шешім бойынша, 150 арыз бойынша сот шешім қабылданған. Оның ішінде 91 арыз бойынша қанағаттандырылып талап арыздар, 59 арыз бойынша талап арыздарды қанағаттандырудан бас тартылған. Соның ішінде осы талап қойылардың арызының ішіне санаты бойынша айтып кететін болсақ, жеке сот орындаушылардың әрекетсіздігіне қатысты 146 талап қойы түсті, жер даулары бойынша 64 арыз, салық даулары бойынша 95 арыз, мемлекеттік сатып алу бойынша даулары бойынша 18 арыз, еңбек даулары бойынша 25 талап қой арыз түскен, сонымен қатар тұрғын үй даулары бойынша 13 арыз түскен. Бұдан басқа осы аталған бірінші жартыжылдықта 68 арыз талап қойушылар талап арыздарын қайтарып алғандығын атап айту керек. Бұдан басқа 66 әкімшілік іс бойынша тараптар бітімгершілікке келгендігін байқауға болады. Сонымен қатар 37 әкімшілік арыз бойынша әкімшілік істі қарау барысында заң бұзушылықтарды анықтауына байланысты соттармен 37 жеке ұйғарым шығарылған. Жалпы бітімгершілік жөнінде айтып жатырсыз ғой. Бітімгершілікке келетін азаматтардың саны қазір көбейіп жатыр ма? Мысалы, бейбіт жолмен жаңағы ешқандай соттың шешімінсіз ымыраға келетін адамдар көп па қазір? Енді былтырғы 21 жылмен 22 жыл айтып кеттім ғой, 68 әкімшілік іс бойынша тараптар бітімгершілікке келді. Бұл жерде 21 жылмен салыстырғанда екі есе көбейіп жатыр жылдан-жылға. Бұл медиацияның дамығанын көрсете ме, әлде адамдардың өзінің жаңағы түсінушіліктері артқанын көрсете ме? Мысалы, неліктен көбінесе сол бітімгершілікке енді келіп жатыр қазір адамдар? Бітімгершілікке енді бастысы мына әкімшілік рәсімдік процесс кодекс бойынша соттың белсенді рөлі деген бар. Сот өзінің алдын ала құқықтық пікірін айтуға құқылы. Бастысы енді әкімшілік істі қарау барысында соттың басты мақсаты ол тараптарды бітімгершілікке әкелу. Неғұрлым. Иә, сондықтан енді бұл жерде енді жауапкерлердің де өзі жаңа мемлекеттік орган лауазымды тұлғалар ғой, біздерде жауапкерлер, олардың да енді өзінің қате жібергендігін мойындап сол бітімгершілікке келетінде атап кетуге болады. Енді мына 66 арыз бойынша көбісі мына сот орындаушыларға қатысты даулар бойынша 38 арыз бойынша бітімгершілікке келген. Сот орындаушылармен арада сонда қандай кикілжің туындап отырады? Ол осы жаңағы арызданған адамдар сот орындаушыларының үстінен арызшағым жазғандар ғой, иә? Өйткені бізде осы эфирге болған сот орындаушылар кейде болады да, жоқ, біздің үстімізден ешкім арыз жазған жоқ, ондай жоқ деген сияқты мәліметтер келтіреді жалпы. Бірақ статистика бойынша жалпы республикалық сот орындаушыларының жаңағы істеріне қанағаттанбайтын адамдар көбейген сияқты қазір. Неліктен сот орындаушылар қауқарсыз ба? Мәселе осы қалай туындайды?
Енді бұл жерде жоғарда біз статистикалық көрсеткіштерге сүйенсек, сот орындаушыларға қатысты арыздар көп екенді байқалады. Бірақ бұл жерде атап кету қажет, кейбір енді сот орындаушылар барлық әрекеттері, я болмаса әкімшілік актілері заңсыз деп айтуға болмайды. Себебі неге? Осы атқарушық іс жүргізудің тараптары, соның ішінде борышкер, ол әдейі жаңағы шешімді орындамау үшін әдейі негізсіз талап арыз берулері де байқалады. Сонда мына бұл жерде барлық мына қанша 146 арыз түсті дедік, бірінші жартыжылдықта сот орындаушыларға қатысты. Бірақ оның бәрі қанағаттандырылды деп айтуға болмайды. Барлығы кейбір арыздары негізсіз болып табылады. Оны одан енді бұл жерде сот әрине түсіндіреді, егер де талап қоюшы келіспесе, жоқ, мен сот орындаушының әрекетсіз заңсыз деп, бірақ енді сот онда шешім қабылдап, бастарды ол туралы шешім қабылдағандығында айтып кетуге қажет. Жаңа бір сөзіңізді айтып кеттіңіз, салық дауларына қатысты мәселе, салық өндіру енді мемлекет бойынша өзекті мәселелердің бірі ғой. Мысалы, салық даулары қандай даулар болып табылады қазіргі кезде? Адамдар салық төлеуден жалтара ма? Әлде заң бұзушылықтар қалай орын алып жатыр салық саласында жалпы? Негізінде ол енді көбісі мына заңды тұлғалармен берілетін талап арыздар ғой, салық даулары бойынша. Яғни ол енді салықтың жаңағы салық органының бері жағымен келіспейді. Енді бұл жерде әрине әрбір іс өзі ерекше, сондықтан оны сот жинақталған дәлелдемелерге қатысты енді шешім қабылдайды. Бірақ бұл жерде барлығы да негізсіз деп те, заңды деп те, негізсіз деп те айтуға болмайды. Себебі енді әр істің өзінің дәлелдемелеріне қатысты баға беріп астарында дәлелдемелер табылып қалады. 2021 жылмен салыстырғанда жалпы сотқа арыздар көбейді ма өткен жылмен салыстырғанда? Негізінде ондай айырмашылығы көп емес. 21 жылы мысалға ол 396 арыз түссе, соның ішінде 128 арыз бойынша шешім қабылданған. Бірақ бұл жерде атап кететін жағдай, ол 98 арыз бойынша сот талап арызды қанағаттандырудан бас тартқан, 39 арыз бойынша қанағаттандырған. Яғни былтырғы мен биыл салыстырғанда биыл талап арыздарды жоғарыда айтып кеткен 91 арыз қанағаттандырылды. Яғни қанағаттандыру көбейгенін байқауға болады. Талап арыздардың жаңағы негізді болып соттың талап арызды, әкімшілік талап қоюларды қанағаттандыруы көбейгенін атап кету қажет. Жалпы жаңа біз салық органдары туралы айттық, салық даулары туралы айттық. Енді салық органдарынан өзге қандай тағы да мемлекеттік органдарға шағымданушылар көп? Енді бірі бастысы жаңа айтып кеткенде сот орындаушыларға, содан кейін салық даулары, одан кейінгі жер даулары, егер де мына түскен арыздарына көрсеткіштерге қарайтын болсақ, жер даулары ол жаңағы енді акиматтың жергілікті органға қатысты даулар енді үшінші орында тұрғандығын байқауға болады. Бұл жерде енді ондай бұл жерде жер даулары, одан кейін жаңағы еңбек даулары, сосын мемлекеттік сатып алу бойынша даулар. Сол келіп түсетін шағымдар осындай салаларға қатысты болып тұр ғой, иә? Бұдан басқа ол басқа да санаттағы арыздар да бар. Енді ақшалай өндіріп алуды не себептен судьялар қолданған, қазіргі кезде көбірек қолданады ғой ақшалай өндіріп алу? Өйткені сол талап арыз жазушылардың мүддесі бойынша ма, әлде жаңағы екі жақ бітімгершілікке оңай келу үшін ба, неліктен ақшалай өндіріп алу пайдаланылады сотта? Осы мына жоғарыда айтып кеткендей, енді 9 ақшалай өндіріп алу осы бірінші жартыжылдықта ұйғарым шығарылған. Ақшалай өндіріп алу туралы ұйғарым, яғни ол әкімшілік рәсімдік процесс кодексінің 127-ші бабымен көзделген.
енді бұл жерде 9 ақшалай өндіріп алу, ол жаңағы соттың шешімін уақытылы орындамаған үшін, және де сотқа жаңағы жазбаша пікірін уақытылы ұсынбаған үшін ақшалай өндіріп алу қолданған судьялармен. Яғни мысал ретінде айтып кететін болсақ, соттың шешімімен талап арыз ішінара қанағаттандырылған мемлекеттік органның әрекеттері, мемлекет сатып алу ұйымдастыру бойынша әрекеттері заңсыз деп танылып, бір ай мерзім орындау үшін, шешімді орындау үшін уақыт берілген. Сол заңды күшіне енгеннен кейін сот шешімі орындалуға жіберіледі мемлекеттік органға, бірақ бұл жерде мемлекеттік орган уақытылы орындамай, сондықтан бұл жерде сот жаңа 127-ші әкімшілік рәсімдік процесс кодексінің 127-ші бабын қолданып 50 айлық есептік көрсеткіш ақшалай өндіріп алу мемлекеттік органның лауазымды тұлғасына қолданған. Сонымен тағы да мына пікірді ұсынбау бойынша бұл жерде енді алдын ала тағайындау кезінде судья жауапкерге жазбаша пікірді уақытын көрсетіп ұсынуды көрсетеді. Бұл жерде жауапкерлердің уақытылы соттың талабын уақытылы орындамағандықтан 20 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде жауапкерге ақшалай өндіріп алу қолданған. Сондықтан енді осы тараптарды, әкімшілік іс бойынша тараптарды соның ішінде жауапкерлерді соттың талабын уақытылы орындауға шақырамыз. Мария Қуанышқызы, бүгін біздің эфирімізге келіп, осындай ақпараттарыңызбен бөліскеніңіз үшін сізге көп-көп рахмет айтамыз. Сіздердің еңбектеріңізге жеміс тілейміз. Құрметті көрермендер, осымен бүгінгі эфиріміз аяқталды. Келесі де жүздескенше, қош сау болыңыздар. Бағдарламаның бас серіктесі КТП жауапкершілігі шектеулі серіктестігі.